Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Бүгін нөмірі үшінші автопарк қызметкерлері темір тұлпарларының тізгініне қайта отырды. Соңғы 30 жылда елімізде суицидтің саны 8 есеге артып отыр. Өзіне өзі қолды жұмсау және религиялық экстремизм, терроризмнің алдын алу мәселелерін қарастыру. Қаламыздың мотокөлік жүргізушілері шаһарымыздың орталық жолдарында орнатылған шектеу белгілеріне наразылық танытуда. Это крик моей души, понимаете, когда мой ребенок сидит вот в такой обуви, вот, вот даже изгиб у него, он давит на это давление, или вот это вот. Қаламыздың мотокөлік жүргізушілері шаһарымыздың орталық жолдарында орнатылған шектеу белгілеріне наразылық білдіруде. Екі дөңгелекті көліктеріне салық төлегендер транспорттарының құрбос күн шуағына қимылсыз күйіп тұрғандарын айтуда. Ал жол полициясының мамандары болса, бұл шаралар байкерлердің қауіпсіздігі үшін жасалғанын алға тартып отыр. Мәселенің анық қанығы тілші репортажында. Орталық көшелерде мотоцикл жүргізушілеріне кіруге тыйым салынған белгілер орнатылған. Жол полициясында мұны байкерлердің қауіпсіздігі үшін жасалған алға тартып отыр. Айтуларынша, соңғы жылдардың орын алатын жол көлік апаттары мотокөлік жүргізушілерінің қатысуымен болады екен. Бірінші салдарымыз енді әрине осы жол көлік оқиғасынан сақтау. Осы мотоцикл жүргізушілері өйткені өте әрбір жол көлік оқиғасы мотоцикл. Енді көліктің ішінде, егер адам көліктің ішінде отыратын болса, ол соқтығысының салдарында жеңіл жарақаттар алса, мотоциклдегі әрбір соқтығыс ол адамның дене жарақатын алады. Десе де байкерлер бұл уәжбен мүлдем келіспейді. Тентектерді жүгендеу полицияның міндеті екеніне алға тартып отырғандар, барлығына бірдей тосқауыл қою ақылға қонбайтын әрекет дейді. Почему, говорят, не соблюдаем правила дорожного движения? Загорается красный свет, мы останавливаемся на светофоре, идет пешеход, мы пропускаем пешехода. Если ограничение скорости, мы едем по ограничению же скорости. Как нам еще, как мы не соблюдаем? Какие мы создаем аварийные ситуации? То, что когда все машины стоят по светофор, на светофор на красное, мы можем в пробке аккуратно проехать с левой стороны, этим мы создаем аварийную ситуацию. Или как мы шумим, то, что мы едем и специально себе подключаем, это такой глушитель с примотком он идет. Как объяснить? Машины иногда, извините, шумят, как на улицах. Орталық көшелермен жүруге тыйым салған мотокөлік иелері тұрғылықты жерден жұмыс орнына жете алмайтындықтарын айтуда. Бүгінде қала бойынша орнатылған осындай белгілер саны 80 болып отыр. Чтобы, допустим, даже мне попасть в Пешахтинск, мне приходится объезжать весь город, ехать через объездные дороги, где не очень хорошая дорога. Почему? Потому что там ездят грузовые автомашины. Вот. И как бы за ними тоже пыль латать неохота. Ал әкімшілік полициясындағылар болса, жүгенсіз жүргізушілердің өздеріне қойылған ережелерді сақтаса, арнайы белгіленген жоспарлармен жүруге болатынын айтады. Жол ережесі бойынша жұмыс орнына жетуге ондай ешқандай тыйым салынып тұрған жоқ. Егер де жұмыс орны осы нақты шектеудің ішінде орналасқан болса, ол қысқартылған жолмен барып, сол шектеуден өтіп, сөз жұмыс орнына дейін бара алады. Өйткені жол ережесінде ол көрсетілген. Осылайша екі дөңгелекті көлікке құмар байкерлер қала тұрғындарының тыныштықтарын сақтау аясында ережелерді сақтай отырып, әзірге мотокөліктеріне арналған жолдарға ғана тебуге мәжбүр. Айман Сағатай, Олжас Ғаббас, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Соңғы 30 жылда елімізде суицидтің саны 8 есеге артып отыр. Бұл көрсеткіш Қазақстанда әлемнің 70 елінің ішінде 3-ші орынға бірақ шығарды. Бір былтырдың өзінде жалпы өлімнің 26,9%-ын суицид құраған. Бұл жөнде толығырақ жиында болған тілші баяндасын. Қазіргі таңда жасөспірімдердің мәселесі қоғам назарынан тыс қалып жатқан жоқ. Қандай да бір қиындықтар мен олқылықтардың алдын алу мақсатында барлық қала мектептерінің басшылары мен психолог мамандар, прокуратура қызметкерлері дәл осы семинарды өткізіп отыр. Жас жеткіншектерге дұрыс бақыт беру үшін отбасы мен дәл осы ұйым мамандарының көмегі аса қажет, дейді ұйымдастырушылар. Өзіне өзі қолды жұмсау және религиялық экстремизм, терроризмнің алдын алу мәселелерін қарастыру. Бұл бойынша біздің мақсатымыз бұл мәселелер бойынша жұмысты үйлестіру, тәжірибемен алмасу және барлық көкейкесті өзекті мәселелердің талқылау және мүмкіндігінше оның алдын алу.
Әкімшілік үлкен залына жиналған жұртшылыққа психологтар өзіне қол жұмсаудың көптеген түрлерімен таныстырды. Ең бастысы баланың мінез құлқында өзгерістер байқалған өрендерді қадағалауға алып, ата-аналармен бірлесе жұмыс істелсе, бірнеше баланың өмірге деген көзқарасын өзгертіп қайта оятуға болады екен. Білікті маман Татьяна Савицкаяның сөзінше, депрессиялық жағдайда адамға көбінесе отбасы мүшелерінің шынайы қамқорлығы, жақындығы, түсіністігі мен демеуі қажет. Он замыкается. Он уходит в себя в большей степени, потому что суицид – это точка какого-то события. В жизни каждого человека есть много жизненных сфер. И вот когда эти жизненные сферы имеют равные значения, допустим, здоровье, там, школа, друзья, семья, родители, то человек никогда в жизни не наложит на себя руки. Суицид – это тогда, когда все остальные жизненные сферы перестали иметь значение для человека. Семинарда мәлім еткенде әлемнің 70 елі ішінде Қазақстан 3-ші орында тұр. Бұл жағдай тіпті өткен жылы 26,9%-ға көтеріліп отыр. Әсіресе жасөспірімдер емтихан алдында достарымен келіспей қалған жағдайларда көп болатын көрінеді. Сондықтан да осындай семинарлар баланың мінез құлқын алдын ала танып, депрессиясын жоюға көмектеседі десек қателеспеспіз. Гүлназия Мерханқызы, Айдын Жахан, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюль сауда белгілерімен. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив». Пятикамерный профиль «Галвин» 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль «Галвин» выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Бүгін нөмірі 3-ші автопарк қызметкерлері темір тұлпарларының тізгініне қайта отырды. Естеріңізге сала кетсек, осыдан 2 күн бұрын не әкімшілікті, не өз басшыларын құлағдар етпей 150-ге жоқ жүргізуші ереуілге шыққан болатын. Шығу себептерін күндік жоспардың тым артық деп түсіндірген еді. Тіпті таңғы 5-тен түнгі 11-ге дейін жүретін қоғамдық көліктерде күніне 70 000 түспейтін көрінеді. Ал басшылары кассасы белгіленген қаражатқа толмаса, қабылдамай, қалталарынан сыпырып отырған. Бара-бара қалталары жұқарған жұрттың митингке шықпауға амалдары қалмаған көрінеді. Соның кесірінен 2 күн аялдамаларда ине шаншыр жер қалмай, қараша халық не жұмыстарына, не оқу орындарына уақытылы жете алмай да қалды. Мән-жайды анықтау мақсатында қала әкімі орынбасары Қайрат Бегімовтің өзі айналысты. Бүгін нақты шешім шыққан болуы керек, линияға шықпаған 54 автобустың барлығы өз жұмыстарын жалғастырды. Ал тексерушілер олардың күндік жанармайы мен кассаға түсетін күндік жоспарда қадағалау үстінде. Қаламыздағы мүгедек жандардың құқығын қорғайтын ұйым басшылары мен білім бөлімінің қызметкерлері қимыл қозғалысы қиын азаматтар мектебінде болды. Олардың ата-аналарының арыз-шағымдарын тыңдап талқыға салды. Бүгінгі таңда облысымызда мүмкіндігі шектеулі 63 мыңнан астам адам болса, оның ішінде 5 мың мүгедек балалар. Олардың құқығы мен ахуалын білу әр мүдделі ұйымның парызы. Айтулы жиынның мақсаты да осыған сәйкес. Білім департаментінің жетекшісі Асхат Аймағанбетов тірек қимыл аппараты зақымданған балаларға әрдайым көмек болатындығын жеткізді. Біздің жалпы облысымызда айтатын болсақ, облысымызда 11 мыңнан астам мүгедек балалар бар. Соның ішінде 8 мың
бала қалаларда тұратын болса, 2700-і олар осы ауылдық жерлерде тұрады. Сондықтан да біз осы білім басқармасы болып, жалпы атқарушы органдар осы мәселеге үлкен көңіл бөлуде. Қазір партия, Нұр Отан партиясында да өте үлкен көңіл бөліп, біздің алдымызда үлкен мақсаттар қойып жатыр. Жалпы облысымызда ортопедиялық аяқ киімді қажет ететін 447 адам тіркелсе, ағымдағы жылдың басында оның 327-сі сол мұқтаждыққа қол жеткізген көрінеді. Ал кейбірі тіпті 3 жылдан бері тегін берілетін дәр-дәрмекті ала алмай әлек. Вот, 3 года, 4 месяца я ничего не получала. Ни сосудистые витаминные препараты, ни кальций, ни физиолечение, массаж. Это все массаж РФК принимается в поликлинике, но там дело для полноценных здоровых детей. Мүмкіндігі шектеулі балалардың құқығы жіті бақылауда болар анық. Тегін берілетін дәр-дәрмектің де жағдай шешіледі деп сенейік. Мақсат Бисенаев, Олжас Габбасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал оқыс оқиғаға тап болған Көкпекті ауылын қалыпқа келтіруде Қарағанды жарықтың да қосқан үлесі зор. Аталмыш мекеменің көмегімен бұл жақта 3,5 километрдей жоғары вольтты жүйелер жөнделді. Су астында қалған 70-тен астам үйде жаңа есеп құралдар орнатылды. Қарағанды жарық компаниясының мамандары өз жұмыстарын су тасқынынан кейін іле бастаған көрінеді. Ауылда күшейтілген тәртіппен 4 бригада күн сайын қызмет етуде. Электр мамандары әр аулаға кіріп қажетті шараларды атқарған. Барлығы 79 үйлерде электр жүйелер жөнделген. Ал жарамсыз болып қалған тағы 8 үйлері көмектен бас тартты. Көкпекті ауылында әлі күнге дейін қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізілуде. Обошли все дома, обошли и, значит, установили, заменили в тех домах, где были приборы учета нарушены, то есть попали под затопление, значит, мы их все заменили. Облысымыздың мектептері Байқоңыр қаласында өткен ғарыш саласындағы республикалық байқаудан жүлделі оралды. Оның ішінде Дарын мектебінің оқушылары да жеңімпаз атанды. Дарындардың ордасына айналған білім ошағы таланттардың талантын ұштап, ғылым білімнің шыңын бағындыруға тәрбиелеуде. Дарын мектебінің оқушылары байқауға 3 жоба ұсынса, оның 2-і 3-ші, 1-і 1-ші орынды иеленген. Білімділер сайысынан 1-ші орынды алған Изат Әділжанның айтуынша, әлемде болып жатқан ақпараттық майданда кім жеңіске жетсе, сол елдің әлеуеті де күштірек көрінбек. Сондықтан Изат сапалы ақпарат тарататын отандық жер серігінің жобасын жасап шығарған. Дүние жүзінде информационная война жүріп жатыр. Сол біз СССР-дің құрамында болып, Ұлы Отан соғысын жеңдік. Бірақ ол біздің жетістігіміз болып саналмайды, қазір Ресейдің жетістігі болып саналады. Ал егер біз ол жетістікті өзіміздің есебімізде алмасақ, информационның вайнаны отып, біз Қазақстан беделді мемлекет екен дәлелдеу керекпіз. Оқу инемен құдық қазғандай, танымсыз еңбекпен, ізденумен ғана жеңіске жетуге болады. Тілеужан мен Айдостың жасаған жобалары ғарыш кемесінің жұмыс істеу қабілетін арттырып, уақытын үнемдейді екен. Біздің тақырыбымыз болатты қыздыру лазер арқылы істеуін арттаймыз. Дүниенің кілті ғылымда екендігін түсінген жастар бүгінде тек ел ішінде ғана қалып қоймай, мемлекетімізді әлем халқының мойындауына ықпал жасауда. Байқоңырдағы сайыста 3-ші орынды алған Динаргүл мен Айгерім үздіксіз бөлшекті есептеп ойлап тапқан. Үздіксіз бөлшекті домбыраның үнін шығаруға, күнтізбені есептеуде, электр тізбегін жасауда пайдалануға болады. Талапкерлер еңбектерін Байқоңырда мемлекет тілде баяндаса, Кипрдағы халықаралық байқауда ағылшын тілінде қорғамақ. Мен тақырым үздіксіз бөлшектер және қолдан саясы, яғни осы тақырыппен мен математика пәнінен қорғадым. Республикалық деңгейде 3-ші орын алдым. Енді Құдай амандығын берсе, осы жобаммен халықаралық деңгейде Кипр қаласында болатын жобалар сайысына қатысам. Ол деңгейде тек қана Қазақстан емес, басқа да мемлекеттер қатысады. Тасты жарып күнге ұмтылған гүлдей, білімді жан әрқашанда қияға қанат қақпақ. Ал білімді жастарымыз көбейген сайын, еліміздің де алар асуы биікте болады дейді мектеп ұстаздары. Жаңабек Нарыф, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Апатты жағдайдан зардап шеккен өңір тұрғындарына әлеуметтік көмек беру жалғасуда. Тіпті халыққа таратылатын тағамдардың жеткілікті жетуіне арнайы комиссия құрамы жасақталған. Көкпекті ауылына Бұқар ауданының халқы жаппай қол ұшын беруде. Бүгінгі күнге дейін әлеуметтік жәрдемді қабылдау бөлімінің есебі бойынша апаттан зардап шеккен тұрғындарға жалпы саны 25 тоннаның айналасындағы жаңа киім-кешектер мен азық-түлік жиналған. Оның ішінде 23 тоннадан астамы тиісті жандарға үлестірілген. Бұл көрсеткіш 27 мекеме мен жекелеген жандардың атсалысуының нәтижесі. Бұқар Жырау ауданының әкімі Нұржан Қобжан халыққа тиесілі көмектің тұрақты түрде жеткізілуі жіті бақылауда екендігін атап өтті.
принимают участие в этой раздаче именно местные жители, те, которые сами пострадали. Жасалып жаткан әлеуметтік көмек жергілікті тұрғындарды ғана қамтымақ. Басында халық арасында күмән болған анық. Бақылауға алудың нәтижесінде азық-түлік тиесілі деген жерге жетуде. Уақытша майғұдықтан жалға пәтер алып тұрып жатқандар да бар. Оларда бұл шарадан тыс қалмайды. Апатқа ұшыраған аймақтарға әлеуметтік көмек көрсету республика көлемінде жасалуда. Бұл шара Көкпектідегі 696 адамды қамтып отыр. Қиын жағдайға тап болған жергілікті жердің тұрғындары жасалып жатқан шараға ризашылықтарын білдіруде. Кішкене келгенде енді көмір әкелеміз деп отыр. Көмектері бар. Бүгін акиматтан келдік, қой беріп отыр уже потихоньку. Вот тауық береміз деп отыр. Тауым, қойым, сиырым бәрі өлді ғой уже. Содан енді ақын-ақын уже беріп отыр міне. Рахмет оған тоже. Енді стройматериалдан беретін болса, вообще күшті болар еді. Азық-түліктің тұрғындарға жеткізілуде бақылауға алынған, апатқа ұшыраған өңірлерге әлеуметтік көмек жасау болашақта да жалғасын таппақ. Мақсат Бесенаев, Айдын Жақан, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Бірінші Қарағанды телеарнасының тілшілері дайындаған жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.